Ақтөбеде қоғамдық моншада атыс болды. Атылған оқтан басынан жарақат алған азамат ауруханаға түсті. Науқастың басына бір емес, бірнеше бытыр алған дәрігерлер оның жағдайын ауыр дейді. Ал құзырлы орындар дәл атыс кезінде моншада қанша адамның болғаны және атыстың неден шыққаны жөнінде жағашпай отыр. Тек басынан жарақат алған жігіттің Атырау облысының тумасы екені анықталған. Ақтөбедегі тапа-тал түстегі атыс міне мына моншада болған. Оқыс оқиғадан кейін қоғамдық монша жабылмаған, күнделікті қалпында жұмыс жасап тұр. Алайда сауықтыру орталығының басшылығы болған жағдайды барынша жасырғысы келгендей. Қазір атылған оқтан жарақат алған 26 жастағы азамат ауруханада күзетпен жатыр. Дәрігерлер оның басынан бірнеше бытыр алғандарын айтып отыр. Абырой болғанда оқ бас сүйегінен өтпеген. Қазіргі жағдайы орташа ауырлықта, бас сүйектің терісіне зақым келген. Сүйектен өтпеген ішке қарай тері аймағында көптеген патралар. Біреуіміз. Полицейлер моншадағы атыс жуынатын бөлмеде емес, кіре берісінде болды деп отыр. Сөздерінше моншаға кірген ер адамды артынан екі жігіт қуып келіп атқан. Сол жерде монша әкімшісі де жарақаттаныпты. Монша кешенінен күзетшісі хабарласып, ішінде моншаның ішінде қару атқандығы туралы хабарлама келіп түседі. Оқиға орнынан келген кезде Атырау облысы тұрғынының бас бөлігінің артқы жақ жұмсақ терісін ату салдарынан жарақат алғаны анықталды. Қазір полицейлер қылмыс жасады деп күдікке ілінген екі азаматқа іздеу салғандарын айтады. Оларға Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99-шы бабы, яғни адам өлтіруге оқталу фактісі бойынша іс қозғалған. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы.